Армысыздар, құрмет көрермендер, бизнес арна эфирінде IT әлемінің соңғы жаңалықтары. Сіздермен бірге мен, Ернар Тайжан, бастайық. 2024 жылы Яндекс Қазақстан қазақ тіліндегі мәтіндерді жазуды және қайта өңдеуді, әңгіме барысын есте сақтауды және пайдаланушының сұрақтарына жауап беруді білетін алғашқы жалпыға ортақ генеративті нейрожүйені іске қосады. Яндекс GPS пайдаланушыларына Яндекс қосымшасындағы виртуалды көмекші арқылы, сондай-ақ Яндекс браузерінде қол жетімді болады. Пайдаланушылар тірі сұхбаттасушы сияқты нейрондық желімен байланысады. Мысалы, жасанды интеллект кеңес береді, балаға күрделі тақырыпты қарапайым сөздермен түсіндіреді, жарнама идеясын ойлап табады, немесе әлеуметтік желілерге посттар жазалады. Сондай-ақ Яндекс Клауд бұлтты платформасында бизнес үшін қазақ тілінде Яндекс GPT коммерциялық нұсқасын іске қосу жоспарлануда. Шанхай ғылым және технология университетінің зерттеушілері DVD пішімі бар, бірақ сыйымдылығы 40 мың есе үлкен сақтау құрылғысының жаңа түрін құрастырып шығарды. Ақпарат тасымалдаушы құрылғыға шамамен 2 петабит ақпарат жазуға болады. Бұл Blu-ray-дан 4 мың есе және ең үлкен қатты дискіден 24 есе артық. Ең қызығы, мұндай дискілерді құрастыру үшін қарапайым DVD диск шығару технологиялары қолданылады. Мамандар сөзінше, бір дискіні жасауға 6 минуттан аз уақыт кетеді. Дегенмен сарапшылар деректер орталығының архитектурасының ландшафтын түбегейлі өзгерте алатын бұл дискілердің жаппай сатылымға шығатынына күмәнмен қарайды. Қалалық әуе көлігі саласындағы әлемдік көшбасшылардың бірі немістің волокоптер компаниясы Оңтүстік Кореяда өзінің екі орындық волокоптер 2X мультикоптерін ұсынды. Ол Сеул Кипхол халықаралық әуежайында алғаш рет ұшты. 2X моделі 5 минуттық ұшу кезінде сағатына 50 км жылдамдықпен 3 км қашықтықты бағындырды. Ұшу Оңтүстік Кореяның қалалық аспанда ашыңыз атты акция шеңберінде өтті. Бұл арқылы Корея елі әуе көлігін пайдалану саласындағы әлемдік көшбасшылардың қатарында болуға ұмтылысын паш етті. Волокоптер Азия құрлығында алғаш Сингапурда танылған, содан бері Азияның алдыңғы қатарлы елдерінде ұшу құралына деген қызығушылық арта берді. Айта кетелік, волокоптер 2X-тің келесі сынақ рейсі Korean Urban Air Traffic конференциясына арналған және 16 қарашада өткізілуі тиіс. Сонымен бізге белгілі технология әлемінің жаңалықтар легі әзір осындай болды. Келесі эфирде кездескенше.